Ассалаумағалейкум, ой түркінің көрермендері, армысыздар. Бүгін 13 маусым сенбі, тақырып тағы да Украина соғысы мен Иранның жаңалығы жайлы. Сонымен Дональд Трамп бүгін түнде Иранға жойқын соққы жасаймыз деп мәлімдеме жасағанымен, ертесі күні райынан қайтты. Жалпы Трамптың тез райынан қайтуына не себеп болғаны белгісіз. Дегенмен көптеген сарапшылар, егер ақш Иранға қайта соққы жасайтын болса, онда Иран ақштың таяу шығыстағы базаларының бәріне және Кувейт, Бахрейн, Оман сияқты елдерге жойқын соққы жасауы мүмкін. Бұл өз кезегінде ақштың шығынын арттыруы ықтимал. Сондықтан ақш бұл мәселеге келгенде екі өлшеп бір кесуге мәжбүр болды деп санайды. Сонымен қатар Дональд Трамп Иранның мұнайының экспортының 90%-ын қамтамасыз етіп отырған Қарыг аралын басып алатыны жөнінде де мәлімдеме жасаған еді. Бірақ ақштың әскери сарапшылары ақш Қарыг аралына әскер кіргізетін болса, оның шығыны өте ауыр болады. Сондықтан бұл қадамға баруға болмайды деп кеңес берді деген ақпарат та тарап жатыр. Демек, Иран мәселесіне келгенде ақш та қайта-қайта құбылатын саясатқа барып отыр. Кеше CNN Трамп райынан қайтқаннан кейін біз Иранмен келісімге келуге жақын қалдық деген сөзді 39 мәрте айтқанын дәлелдеп шықты. Демек, Дональд Трамп та Иран мәселесіне келгенде бірде олай, бірде бұлай сөйлеп келеді. Кейбір деректерде Иран келісімге келудің шарты ретінде 14 тармақтан тұратын өз ұсынысын жолдаған, бірақ ақш тарапы мұны жоққа шығарып отыр. Қысқасы, ақш пен Израиль Иранмен қалайда келісімге келуге тырысуда. Әрине, соғысатын болса, оның зардабы ауыр болатынын екі ел де түсінгендей. Ал енді Украина-Ресей соғысына келсек, екі тарапта бір-бірін аяусыз соққылап жатыр. Дегенмен соңғы кездері Украинаның соққысы қарқын ала бастады. Жыл басынан бері батыстың ақпарат құралдары биыл жылдың ортасынан бастап барлық майдан шебінде Украина басымдылыққа ие бола бастауы мүмкін деген болжамды да айтқан болатын. Қазір сол болжамның да жаны бар екені көріле бастады. Өйткені соңғы кездері Украина өз зерттеп жасаған дрондарымен, зымырандарымен және қанатты зымырандарымен Ресейдің алыс қашықтықтағы нысандарына соққыны үдетті. Мәселен, қанатты зымыранды қолдану бұл Украинаның қару жасау жағындағы үлкен жетістікке жеткендігінің айқын көрінісі. Кейбір деректерде Украинаның зерттеп жасаған қанатты зымырандары 2000 шақырым қашықтықтағы нысанаға дөп соққы жасауы мүмкін деген болжамда айтылып жатыр. Егер бұл болжам рас болса, 2000 шақырымға ұшатын қанатты зымырандармен Украина Ресейдің ішкі аумағындағы маңызды әскери нысандарды, мұнай қоймаларын және басқа да қару-жарақ қоймаларының күлін көкке ұшыруы мүмкін. Оның үстіне Украинаның мейлі ұшқысыз ұшақтары болсын, зымырандары болсын және қанатты зымырандары болсын, алып ұшатын жарылғыш заттарының салмағы да барған сайын артып барады. Бұл өз кезегінде соққы жасалған нысандардың шығынын барған сайын көбейтуде. Ең маңыздысы, қазір Украина Ресей басып алған аумақтардағы өңірлерге баратын жолдарға соққыны үдетті. Бұл өз кезегінде Ресейдің алдыңғы шепке қару-жарақ жеткізу, әскерді қамтамасыз ететін әртүрлі көліктерді жіберуіне үлкен тосқауыл болып отыр. Мәселен, соңғы күндері Украина қарулы күштері Қырымды оқшаулауға барынша тырысып жатыр. Атап айтқанда, Қырым түбегіндегі порттарға, әскери қоймаларға, жанар-жағармай бекеттеріне соққы жасау арқылы Қырым түбегінің экономикалық және басқа да қамтамасыз ететін жүйелерін әлсіретуді көздесе, екінші тұрғыдан Қырымға баратын
жолдардағы көпірлерге толассыз соққы жасады. Мәселен, алдыңғы күні Украина бір күнде Қырым түбегіне Херсон бағытынан баратын 4 бірдей көпірге соққы жасаған. Бұл көпірлер түгелдей қиратылатын болса, онда Ресейдің 4 жыл соғысып, құрлық арқылы Қырымды жалғау мақсатының тағы да күлі көк ұшқан болып есептеледі. Өйткені соғыс басталған кезде Ресей Запорожье, Херсон өңірлерін басып алу арқылы құрлық арқылы Қырымға шығатын жолды алдымен ашуға тырысты, ашты да. Осы арқылы Қырымға көптеген маңызды материалдарды, атап айтқанда қару-жарақтарды, оқ-дәрілерді, әскерлерді тасыды. Енді Украина осы бағыттағы жолдарды бөгеуге барынша күш салып жатыр. Егер Қырымды құрлық жолы арқылы жалғап тұрған осы бағыттағы 4 көпірді бірдей қирататын болса, онда Қырымға келетін жалғыз күре тамыр Қырым көпірі ғана болмақ. Яғни бұл Ресейден теңіз арқылы салынған көпір. Оған да Украина осыған дейін 4-5 мәрте шабуыл жасады. Алайда көпірдің беріктігіне байланысты бұған дейін көпір бүкілдей істен шығып қалған жоқ. Дегенмен соңғы кездері Украина CBB сияқты өзінің теңіз дрондарының да қуатын жетілдіру үстінде. Алдағы уақытта бұл теңіз дрондары жарылғыш заттар тіпті де көп алып жүре алатын болса, Қырым көпірінің де белгілі бөлігін қиратуы әбден мүмкін. Сарапшылар Украинаның қазіргі соғыс тактикасы өте дұрыс бағытқа дамуда. Бұл өз кезегінде Қырымның жағдайын қиындатып, Ресей әскерінің қорғанысына аса үлкен салмақ түсіреді деп топшылайды. Ал майдан шебінде қазір екі тарап аңдысқан күйде. Екі тарапта алға жылжып жатқан жоқ, кері шегініп жатқан жоқ. Өйткені екі тараптың да алға басуына кедергі келтіріп отырған ең негізгі соғыс құралы тағы да сол дрондар болып отыр. Екі тараптың да дрондарды икемді пайдалануы соғыстың тактикасын да жаппай өзгерту үстінде. Әрине, осыған дейін Ресей тарабы Орешник сияқты зымырандарды қолдана отырып, Украинаға бірқанша мәрте соққылар жасады. Өткен 2 күн ішінде де Ресей Украинаға жойқын соққылар жасауы мүмкін. Бұл соққылар барысында олар Орешникті қолдануы мүмкін деген болжам айтылған еді. Қазірше тыныш. Дегенмен Ресейдің осы мақтан тұтатын Орешник зымырандарының сапасына байланысты мәселелер де соңғы кездері қызу талқыланып жатыр. Өйткені аталған зымыранның нысанадан ауытқу мәселесі қазір талқының негізгі түйіні болып отыр. Жалпы Украина соғысының жүріп жатқанына міне 4 жылдан асты. Яғни бірінші дүниежүзілік соғыстан да ұзаққа созылу үстінде. Әрине, екі тарап келісімге келу мәселесін жиі айтқанымен, Путин мен Зеленскийдің кездеспеуі соғысты алдағы уақытта тіпті де ұзарта түсетіндей. Зеленский осыған дейін бірқанша мәрте мәлімдеме жасап, Путинмен бетпе-бет кездесуге дайын екенін сан мәрте қайталаса да, Путин тағы да сол қоян бұлтақ түлкі бұланға салып, Зеленскиймен бетпе-бет кездесуден жалдарып отыр. Сарапшылар мұны Путиннің әлсіздігіне де балайды. Жалпы соғыс даласында қазір Ресейдің шығыны артып бара жатыр деген ақпарат бар. Әрине, Украина қазір де Ресейдің мұнай өңдеу зауыттарына және мұнай таситын қатынас көліктеріне де толассыз соққы жасап жатыр. Бұл өз кезегінде Ресейдің ел ішіндегі бензин тапшылығын тудыруы мүмкін. Қазірдің өзінде бұл мәселе төбе көрсетіп, Ресей үлкен сынаққа дөп келді. Ал Еуропа елдері болса қазір Украинамен қарым-қатынасын тіпті де күшейтіп, нақтырақ айтқанда, қару-жарақ өндіру мәселесінде селбестікті арттыруға барынша тырысып жатыр. Өйткені нағыз соғыс майданында сыналған Украинаның қаруы қазір әлем елдерінің қызығушылығын тудырып отыр. Әсіресе Украинаның дронға қарсы зерттеп жасаған арзан дрондары қазір бүкіл әлем елдерінің назарын аударуда. Қазір Украина Ресейдің шахид дрондарын
көбінде осы өздері зерттеп жасаған дронға қарсы шағын типті дрондармен атып түсіріп жатыр. Демек, Украинадағы 4 жылдық соғыс Украина халқын, Украина әскерін нағыз қара қазанда қайнатқандай шарболаттай берік шың етіп шығарған секілді. Қазір Украина халқы да өліспей, беріспей отырып, жерімізді қайтарып алуымыз керек деп санайды. Өйткені 4 жыл соғысқан Украина халқы жөнінен алып айтқанда, Ресейдің талабына қосылып, Украинаның шығысындағы 4 облысты соғыссыз бере салу 4 жыл текке қан төккенмен бірдей деп санайды. Сосында Украина президенті Зеленский ақш-тың айтқан ақылына да, Ресейдің қойған талабына да көнбей, жер мәселесін біздің халық референдум арқылы өзі шешеді деп барлық салмақты халыққа да салып отыр. Ал халық Украинаның шығысындағы аумақтарды соғыссыз бере салуға мүлдем қарсы. Демек, Украина президенті Зеленский ақш-тың айтқанына көніп, Ресеймен келісімге келетін болса, онда өзінің билігіне де үлкен қатер төнетінін әбден түсінеді. Қазірше айтарымыз осы. Ықыластарыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.